Палестинада сан мың адам шеруге шығып, Израиль полициясымен қақтығысты. 31 адам шараланған. Наразылық акциялары Йордан өзенінің батыс жағалауында, Газа секторінде, Иерусалимде өтті. Автономия әкімшілігінің ескертуінше, ай соңында Палестина басшылығы ақш вице-президенті Майк Пенсті қабылдай алмауы мүмкін. Израиль тәртіп сақшыларының мәлімдеуінше, бүгін зорлық-зомбылық тіпті күшеуі мүмкін. Айта кетсек, наразылық акцияларының басталуына Құрама Штаттар президенті Дональд Трамптың Иерусалимді еврей мемлекетінің астанасы деп жариялау себепші. Израиль бұл қаланы 1967 жылы толық басып алды. Алайда палестиналықтар көне шаһардың шығысын өзінің болашақ мемлекетінің астанасы етуден үмітті. Хамас қозғалысы болса, 1998-ын ыза күні деп жариялап, халықты 3-ші интифадаға, яғни Израильге қарсы көтеріліске шақырды. Ал қарапайым палестиналықтар 3 күнді долы күн деп атап, 30 шақты ауданда демонстрация өткізген. Мұндай акциялар Иорданияда, Мысырда, Пәкістанда да ұйымдастырылды.